Dostlar сәлем. Бүгін біздің каналымыздағы алғашқы видеомыз. Бүгін бізде сенбі, отбасылық серуен. Теңіз жағасында пикникке шығып бара жатырмыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ал кеттік ендеше. Біз серуенімізді бастадық, үйден шықтық. Қазір жоғарыға шығып телеферикпен, яғни канатный дорогамен төменге теңіздің жағасына түсетін боламыз. Бұл жоғары жақта саяхат орны болып саналады. Мұнда көптеген шетелдіктер келіп, канатный дорогаға мініп, төмен жоғары түсіп, Стамбулдың төбесінен көріп саяхаттап жүреді. Біздің үйіміз осы жаққа жақын орналасқан. Стамбулдың атақты балмұздағы шетелдіктер, кез келген шетелдіктер жүрген жерде әрине самсаған алтын, туристік орындардың барлық жерде. Ber deyip geçme. Fıtık falan değildir. Bütün vücuda vurur. Неке қараңыздар, сумкалардың неше түрі. Ama çok güzel. Türkçe biliyor musun? Неке қазір ғана бізге жапонша сөйлеп, бізді көбіне бұл жақта жапон деп ойлайды. Көбісі сәлем берген кезде жапондар келе жатыр, о деп, жаңа біреу жапонша сәлем беріп жатыр. Сосын айтамыз, біз Қазақстаннанбыз, неге жапон дейсіздер деп. Көзіміз қысық болған үшін бізді көбіне жапон деп ойлайды. Неге мұнда көп деген шетелдіктер қазір теңіздің үстінен көретін боласыздар. Біз төменге түстік. Қазір канатный жолға мінетін боламыз. Адам деген өте көп. Кезек күтіп тұрған адамда есеп жоқ. Неке төмен қарай кетеді. Мына жерде міндетті түрде төлем жасап, ішке кіреміз. Бақылап тұрады бәрін. Орнымызға жайғасып алдық. Энджу, сәлем. Сәлем. Қазір жүреді. Ал, кеттік біз. Қазір керемет көріністі тамашалаймыз.
түстік біз. Мұнда жоғарыға шығатын адамдар да өте көп. Кезек сыртта. Жақта тұр соны. Алда ана жақта көрінбейді. Өте көп кезек тұрғандар бар. Мұнда туристер апта соңы болғасын өте көптеп келеді. Трамвайдың аялдамасы. Біз қазір осы трамвайға мініп, мына жаққа қарай паркке барамыз. Сол жерде пикник жасайтын боламыз. Бұл жақта өте ыңғайлысы мынандай Istanbul карт дегенді алып алып, кез келген жерде соны қолдана береміз. Трамвайға, метробус, автобус, жаңа мінген канатный дорогамыз бәріне сол Istanbul картты қолданып кіріп жүре береміз. Неке бұл жерде де осылай төлем жасап кіреміз. Міне біздің трамвайда келді. Біздің баратын жеріміз бір ғана аялдама. Бұл жақта жалпы жол жүру өте ыңғайлы. Кез келген жерге трамвай, метро, автобус барлығы жүре береді. Біз бір ғана аялдама жүріп, қазір келесі аялдамадан түсеміз. Сол жерде өте керемет көрініс, теңіздің жағасымен трамваймен. Трамвайға отырып алып та саяхаттаса болады бұл жақта. Стамбулда негізі 27 сәуір күні маска тағу барлығы жерден алынып тасталды. Кез келген жерге маскасыз жүре бересіз, бірақ халық әлі де маскамен сыртта да, қоғамдық орындарда да маскамен жүреді. Кейбіреулер маска тақпайды. Басым бөлігі маскамен жүреді, әлі де қорқады. Яғни пандемия ковид салдарынан. Біз парктеміз. Адам өте көп. Біз мұнда тыныштау жерге орналасып алдық. Адам аз. Әрі балалар ойнайтын жері бар. Жеріне. Ана жақтарда адам өте көп. Әлде келіп жатыр. Неке? Eyüp Sultan жағалауы. Үйлерді көрдіңіздер ме? Қырат биіктерге салған. Неке? Яхта, қайық, кемелер өстіп жағада тұрады.
Міне достар, бүгінгі сенбілік серуеніміз осымен соңына жетті. Бұнда адамдар келген үстіне келіп жатыр, өте көп. Өздеріңіз байқағандай жан-жақтың бәрі, балалар, үлкендер келіп жағалауға, паркке келіп демалып, пикник жасап, доп ойнап, балаларын қыдыртып жүр. Алдағы уақытта тағы көптеген қызықты видеолармен бөлісетін боламын. Каналымызға жазылып, үнемі бақылап, видеоларымызға лайк басып жүріңіздер. Жақсы достар.